One, two, three, one, two, three. Today we're gonna talk about Canada. Dosti sirup rich rich. Çeni yok bit todayo. Ka mikrofon koyup alayım jerge. Кайрылуун казактар калдыңыз калай? Менин эсим Жакшылык. Мен азыр осы видеону сүрүп аткан кезде Канада мемлекетинде Торонто каласындамын. Осыдан 5 күн бурун Канадага келдим. Канадага келген күнү мен Instagram парақшамдагы сторизге бир сториз салганмын. Содан бери көптөгөн адамдар Канадага калай жетүүгө болот, калай виза алууга болот деп көп жазган. Жазып-жазып саң директке. Кебирөөлөр типти аман сөйлем жок. Калай жеттиң Канадага? Калай виза алдың деп сурапты. Содан кийин мен Instagram парақшамда жана запрос жүргүзгөн болатынмын. Сонда булай сурадым. Канада тууралуу айтайын ба? Яны Канадага калай виза алып, калай жетүүгө болот? Сол тууралуу запрос жасаган болатынмын. Сол жерде көп адам, "Я, осы тууралуу жазчы, айтчы, накты айтчы" депти. Сону мен осын айтпас бурун сиздерге эскертейин. Мен бүгүн осы видеону түшүрүп аткан кезде компьютер штативтерим, там жарык, анау мынау бардыгын калдырып кеттим. Казыр осы видеону мен тек гана өзүмдүн жаман Samsung A71 деген телефон менен түшүрдүмүн жана карапайым петличный микрофонду алып келгем. Осы мен түшүрүп, ягъни телефон монтаждап сиздерге сунамын. Бирок та акпарат пайдалуу болотуна сенимдимин. Сону мен Канадага жетүү үчүн жана Канадага виза алуу үчүн эмне иштөө керек? Биринчи сизде загранпаспорт болу керек алине. Содан кийин загранпаспортту алып, визага тапшырсаңыз болот. Бирок Канадага тапшырардан бурун сизде бэкграунд болу керек, ягъни сизде визалык история болу керек. Мисалы, Канадага тапшыруу үчүн сиздин паспортуңузда эч кандай элге бармаган болсоңуз, виза алууңуз кыйындау болу мүмкүн. Бирок та кээ адамдар эч кайда бармай ак визага тапшырып алып жатır. Мисалы мен калай алдым? Мен осы Канадага деген виза алуу үчүн биринчи мен Турцияга бардым. Барган болатым 2015'те. Кийин 2016'та Европага баргам, Шенген визасы бар эди. Окуу визасы менен баргам, 2 аптага магистратура менен. Кийин 2017'те мен Америкага тапшырдым достор менен биригип. Үшөөбүз Америкага тапшырдык визага, тур визага. Сол кезде бизге тур виза берген болатын. Кейин мен 2019'да осы Канадага виза тапшырдым. Сол кезде менде жана Туркияга барган, Европага барган, Америкага барган визалык тарыхым болду. Сол үчүн булар маган эч кандай маселесиз осы визаны 5 жылга берген болатын. Канаданын бир эрекчилиги паспортуңуздун убакыты кай жерге дейин битеди, соган дейин береди. Мисалы, мен 2019 тапшырганда мен паспортумдун убакыты 24-жылы битеди деп турган. Сондуктан маган 24-жылга дейин тиреп берди. Досум тапшырган болатын, 26-жылга дейин болатын паспортунун битүү убакыты. Оган сол 26-жылга дейин берди, мисалы 7 жылга. Энди биз калай тапшырдык? Биз биринчи осы барган элдерден кийин Канада тапшырдык. Бирок та биз белгилүү бир центр бар, соган жүгүндүк сонун көмөгүнө. Биз аларга 25 000 теңге төлөдүк. Алар бизге барлык эмне иштөө керек экенин былай-былай сатылап айтты. Сосун биз солардын айтканы боюнча жасадык и тапшырдык, өттүк. Одан бери мине 3 жыл өттү, бирок та ал центр али бар. Бирок та кызметі сол кезде 25 000 теңге болатын, азыр 30 000 теңге болупту. Эми сомен Канадага тапшыруу үчүн эмне иштөө керек? Баганагыдай айткандай, биринчи сизде көк паспорт болу керек, ягъни чет элге чыгатын төлөк жатыңыз болу керек. Экинчи сизде банкыңызда эмне болу керек? Акча болу керек. Мисалы 2003 доллар. Казыркы таңда аны Каспийдеги Каспий голдуңузга 1 миллион 1,5 миллион салып, сону банктен чыгарып алып көрсөтсөңүз болот. Казыр мен айтып жаткан визанын түрү ал тур виза. Энди осыган тапшыруу үчүн биринчи сол төлөк жатыңыз болу керек, экинчиде банктеги шотуңуз болу керек.
Айтпақшы, банктегі шот демекші, отбасы банкі де сіздің жинаған қаражатыңыз болса, мысалы, 1,5 миллион, 2 миллион теңге сол отбасы банкінен справканы шығарып, соны тапсырсаңыз да жарайды. Ал Каспи Голдыңызда 1 миллион теңге болып, анжақта 1-2 миллион теңгеңіз болса, екеуінде шығарып әкесеңіз болады. Ол екеуі де жарайды екен. Сонда сізде жиыны 3 миллион теңге. Яғни шамамен бір 7-7,5 мың доллар болады. Турбизаға тапсыруға ол қаражат жеткілікті. Бұл екі. Үшінші, жұмысыңыздан справка болу керек, жұмысыңыздан. Немесе ИП-ыңыз болса, сол жақтан өзіңіз справка алып келесіз. Осы негізгілер. Сосын қалғандар төл құжат, сурет, үстөдөрт. Тағы басқа да ұсақ түйек қағаздар болады. Солар жинап тапсыра қоясыз. Одан кейін екінші этап биометриялық данныйларыңыз, яғни саусақтарыңыздың ізін тапсырасыз. Ол екінші этап. Шыны керек, мен қалай тапсырдым? Мен Америкаға виза тапсырған кезде визаға. Біз достарымызбен бірігіп, бәріміз өзіміз жасаған болатынбыз. Екінші рет біз жаңағы центрға бере салдық. Олар біз үшін барлық нәрсені жасады. Керек құжаттардың тізімін сізге береді. Не керек, не керек емес. Бірақ өте оңай. Көп құжат жинамайсыз. Сол жаңағы банктен қанша қаражатыңыз бар, соны әкелесіз. Мысалы, сіз ақшаңыз жоқ болса, достарыңыздан, туыстарыңыздан алып, Каспи Голдқа лақтырып, сосын банкке барып, 5-ақ минутта жаңағы справканы шығарып аласыз. Сосын достарыңызға ақшаны қайтарып берсеңіз болады. Сосын Канадаға виза тапсырудың бір ерекшелігі, сіз Америкадағыдай, Америкаға виза тапсырғандай, собеседование іштен болмайды. Құжаттар жинап тапсырасыз, жаңағы орталық құжат жасайтын. Солардың көмегіне жүгінсеңіз, олар сіз үшін барлығын жасайды. Болды. Сосын сізге не виза беріледі, не берілмейді, бірден айтады. Тапсыру үшін 30 мың теңге жаңағы орталыққа төлейсіз. Сон консулдық сбор где-то 65 мың теңге. Сонда 100 мың теңгемен сіз виза алуға мүмкіндігіңіз бар. Виза алғаннан кейін бірге келетін болсаңыз, билет аласыз, сосын үйді алдын ала жалдап аласыз. Airbnb деген қосымша бар. Соның көмегімен визаңызды ала қоясыз. Енді Канадаға келіп не істеуге болады? Канадаға келіп тур визамен ақырын жұмыс істеуге болады. Күніне мысалы сағаттық жұмыстар бар, көтерме жұмыстар әртүрлі. Оны іздеу керек. Сағатына 20 доллар сондай төлейді. Яғни бір жыл істеп келіп жағдайын жасап алсаңыз болады. Мысалы, қазіргі таңда қазақтардың арманы үй болып қалды ғой енді. Бір үй, бір машина алғыңыз келсе, мысалы, қарапайым жас жігіт болсаңыз, тепсе темір үзетін. Қазақстанда бір 100 мың, 200 мың айлықта отырсаңыз, ол айлықпен сіз бір 30-40 жылсыз үй ала алмайсыз. Ал бұл жаққа келіп, бір жыл, жарты жыл, бір жыл жұмыс істесеңіз, бір бөлме үй алуға болады Астанадан. Или Қызылорда, Қарағанды жақтардан 2-3 бөлме үй алуға болады. Сондықтан айтарым осы, Канадаға виза алу туралы орталықтың мәліметтерін алғыңыз келсе, менің Инстаграм парақшамдағы дайректіме жазыңыздар. Мен сіздерге сол жерде толығырақ нақты жауап беретін боламын. Сіздерге қол ұшын созуға дайынмын. Әр қазақ бай болсын деген мақсатта. Қазір осы парақшаның төменгі жағына өзімнің Инстаграм парақшамды қалдырып кетемін. Сол жерде сіздер менен толығырақ, яғни Канада туралы, Канадаға виза алу туралы толығырақ мәлімет алсаңыздар болады. Сонымен байланыс аяқталды. Осы видеоны бөлісіңіздер, көптеп таратыңыздар. Достарыңызға, WhatsApp группаларға жіберіңіздер. Виза алып, осылай шетел көргісі келетін, жұмыс істеп ақша тапқысы келетін қазақтарға көмегі болсын. Жақсы, байланыс аяқталды. Келесі видеода кездескенше. Hello.